Екінші бөлімінде химия пәнінен республикалық жасөспірімдер олимпиадасының облыстық кезеңінде берілген жұмбақталған есепті қарастырайық. Былай дейді. Төменде келтірілген схемада құрамында X элементі бар белгісіз заттардың реакциялары көрсетілген. X атомдарының осы заттардағы массалық үлестері келесі кестеде берілген. Енді бұл ақпарат сіз есебіңіздің дұрыстығына көз жеткізу үшін қажетті және кейбір моменттерде есептеулерде қажет етеді. Келесі әрі қарай бізде схема берілген. Мында X атомы бұл жай зат екенін ескере кеткен дұрыс. X атомы деп тұр. Бұлай болатын болса бізде мынау X бұл жай зат. Әрі қарай бізге тағы қосымша ақпарат береді. Белгісіз заттарды анықтаңыздар. Егер X атомында D деңгейшесінде орналасқан 6 электрон бар дейді. А және Г заттары бірдей химиялық қосынды класына жатады, яғни екеуі бір класқа жатады деген сөз. Е молекуласында 3 атом бар. Д затындағы хромның массалық үлесі 46,46% дейді. А затындағы X атомдарының тотығу дәрежесі плюс 3. Б затын қыздыру нәтижесінде 3 оксидке ыдырайды дейді. А, Г, Е, К және Л заттар әрқайсысы 2 элементтен құралған. Әр зат үшін 2 алайда 1 элемент әр затта кездесе бермейді дейді. Келесі, схемада берілген барлық химиялық реакция теңдеулерін жазыңыздар дейді. Енді бұл ретте көріп отырғандарыңыздай әрине, бұл жай ғана бұл деңгейге дайындық кезінде оқушылардың 8-9 сыныптың кітабын меңгеріп қою әрине жеткіліксіз. Бұл ретте оқушыларыңызды олимпиадаға дайындық курсының жалпы айналымдарды жүзеге асыру деген сияқты тақырыптарды да меңгерту қажет. Яғни онда айналымдарды жүзеге асырудың біз неге назар аудару керек, оның сандық және сапалық құрамына байланысты есептерді үйренгеміз және жұмбақталған есептерді қарастырғанбыз. Осы тақырыптарды әрине оқушыға жақсылап меңгерту қажет және сол тақырыптар бойынша есептерді шығарғанына көз жеткізіп, оларды конспект жасағандарын қадағалау қажет. Бұл ретте енді мектеп кітабындағы 8, 9, 10-11-дегі негізгі биорганика курсын жақсылап оқып шығу қажет. Олсыз әрине бұл реакция теңдеулерін жаза алмауы мүмкін. Бірақ енді реакция теңдеулері қатты қиын емес. Сонымен бірінші біз неге тоқталамыз? Енді мен бірінші барлығын түсіндіре отырып, расшифровка жасап шығайын. Бұнда есептерді айналымдарды жүзеге асыру, әсіресе ол жұмбақталып беретін болса, мында толық картинаны толық көріп отыру керек. Өйткені бір жерде қанағаттандыратын қосылыс, екінші жерде қанағаттандырмауы мүмкін. Енді біз назар аударайық, X атомында D деңгейшесінде орналасқан 6 электрон бар дейді. Давайте біз таза бетке көшейік. Міне. Енді шешуіне келетін болсақ, бізде бірінші назар аударатын нәрсе, белгісіз X атомында D деңгейшесінде орналасқан 6 электрон бар. Бұдан X элементінің не екенін аңғаруға болады, темір екенін аңғаруға болады. Егер периодтық кестеге назар аударатын болсаңыздар, темірдің конфигурациясы қандай? 4s2 3d6. Яғни D деңгейшесінде 6 электрон бар. Енді мына жағын жазбай қояйық. Темір реттік нөмірі 26+. Жалпы осыған назар аударатын болсаңыздар, міне, бізде 4s2 3d6. Осыдан бізде темір екенін X элементін аңғаруға болады. Келесі назар аударатын нәрсе енді А қосылысы. А қосылысында не дейді? А затында X элементінің тотығу дәрежесі плюс 3 дейді. Енді бізде CO газы бұл өте күшті не екенін білесіздер? Біздің жағдайымызда бұл күшті тотықсыздандырғышқа жатады. Сәйкесінше бізде аны не деп топшалауға болады? Аны біз оксид деп топшалауымызға болады. Немесе бізде тағы да қосымша ақпараттар бар, соған сүйене отырып, мысалы ретінде А, Г, Е, К, Л заттар әрқайсы 2 элементтен тұратын ескеретін болсақ, және аның біз адағы темірдің массалық үлесінің 69,94 екенін ескеретін болсақ, бұны біз математикалық жолмен дәлелдеуімізге болады. Давайте аның құрамын математикалық жолмен дәлелдеп көрейік. Яғни А қосылса бұл неден тұрады? Темірден тұрады. Темірден тұрады. Және белгісіз бір X элементтен тұрады. Давайте X емес бұны қалай алсақ болады екен, мұнда әріптерді қайталамас үшін. Мысалы біз бұны Y деп ала салайық. Y-ден тұрады. Енді біз Y-дің валенттілігін білмейміз. Біз оны N деп алайық. Валенттілігін N деп алайық.
яғни тотығу дәрежесін n минус деп алады. Онда мында ферум n, ал ненікі 3 болады. Өйткені есептің шартында оның тотығу дәрежесінікі 3 екені айтылған. Енді сәйкесінше біз не істей аламыз? Y-тің массалық үлесін таба аламыз. Y-тің массалық үлесін табу үшін біз не істейміз? Омега Y тең 100%-дан азайтамыз. Қазір қайтадан еске түсіріп алайық. Массалық үлесін А-ның 69-да 94-ті. 69-да 94-ті. 69 бүтін 94. Сонда, енді мен бұларды алдын ала есептеген жоқпын, сондықтан да есептеулер сәл уақыт алады. Кешірім өтінемін. Айналдырып жіберсеңіздер болады жылдамдықты. 30 бүтін 0,6% шығады. 0,6%. Енді қараңыздар. Біз анықын тауып алдық. Енді біз не істей аламыз? Темірдің үлесі 69-да 94 екенін білеміз. Олай болатын болса, омега темірдікі 69-да 94, 69-да 94 тең не болады? 56N, өйткені 56 темірдің салыстырмалы атомдық массасы, астында не болады? 56N қосу, біз жалпы Y-тің несін кішкентай А деп аласалық салыстырмалы атомдық массасын, яғни AR Y-тікін, Y-тің AR-ін А деп алатын болсақ, онда 3А болады. Көбейту не? 100%. Яғни бізге міні мынанта есептеудің де қажеті жоқ. Шын мәнде осы теңдеу арқылы біз нені тауып аламыз? N мен А-ның қатынасын тауып аламыз. Давайте сол арқылы шығарып көрейік. Яғни 69-да 94 тең 56N, астында 56N, мында көбейту 100% деп жазып қояйық, астында қосу 3А болды. Енді 100% мында бөліп жіберетін болсақ, 0,69-да 94 көбейту, бөлшектің астында тұрған 56N қосу 3А, теңдіктің сол жағына жіберетін болсақ, көбейту болып барады. 56N қосу 3А тең 56N. Әрі қарай, 0,69-да 94-ті көбейтем 56-ға, сонда 39,16-да 64 N қосу 3-ті көбейтем 0,69-да 94-ке 2,0982A тең 56N. Әрине, 56-дан азайтам 39,16-да 64-ті, сонда 2,09-да 82A тең 16,83-те 36N шығады. Осы жерден де А-ны табатын болсақ, 16,83-те 36-ны бөлем 2,09-82-ге. Сонда бізде 8 шығады екен. А тең 8 шығады. А тең 8 N. Енді біз N-ге мән беру арқылы А-ның салыстырмалы атомдық массасын табамыз. Бұл ретте еске түсіре кетейін, N деп отырғанымыз бұл белгісіз Y элементінің валенттілігі. Y элементінің біз валенттілігін N деп алған болатынбыз. Ал А деп отырғанымыз бұл Y элементінің салыстырмалы атомдық массасы. Енді кесте құрайық. Кесте құрайық. Кесте құрамыз. Бірінші, бұл N-ге мән береміз. Мында А. Енді бұл қандай элементке сәйкес келеді, соны анықтауымыз қажет. Егер N-ге 1 беретін болсақ, А-ның массасы 8 болады. Өйткені N-ның орнына 1 қойсақ, 8, 1-ге өтсек 8. Енді салыстырмалы атомдық массасы 8-ге тең элемент жоқ. Сондықтан да біз бұл жауапты қанағаттандыра алмаймыз. Енді 2 беретін болсақ, N-ның мәні 16 болады. Бұл әрине неге сәйкес келеді? Оттекке сәйкес келеді. Бұл есептің шартын толықтай қанағаттандырады. Өйткені оттегі біріншіден екі валентті, екіншіден темір не шығады? Үш оксиді шығады. Яғни бізде дұрыс жауабымыз осы. Енді тағы да көз жеткізу үшін үш беріп көрейік. Үш беретін болсақ бұл 24.
бұл әрине неге сәйкес келеді? Магнийге сәйкес келеді. Бұл есептің шартын істемейді, қанағаттандырмайды. Себебі магний темірмен феррум 2, магний 3 деген қосылысын істемейді, түзбейді. Сондықтан да біздің жағдайымызда есептің шартын толық қанағаттандыратын нұсқа не болады екен? Феррум 2, О 3 болады екен. Әрі қарай кеттік. Давайте енді толық көрсеткізу үшін 4-ті де беріп көрейік. 4 болған жағдайда әрине 32 бұл күкіртке сәйкес келеді. Күкірт 4 валентті, яғни феррум 4, S 3 деген қосылыс түзбейді. Сондықтан да әрине, яғни күкірт электрон қосып алатын жағдайда әрқашан өздеріңіз жақсы білесіздер, минус 2 тотығу дәрежесін көрсетеді. Ешқашан минус 4-ті көрсетпейтінін өздеріңіз жақсы білесіздер. Сондықтан да біз әрине феррум 4, S 3 қабылдай алмаймыз. Сондықтан да бізді А қосылысы не болады екен? Феррум 2, О 3 болады екен. Құрметті оқушылар, бұл ретте математикалық жолмен осылай дәлелдеп, яғни сандық ақпаратты пайдаланып осылай А қосылысын нақты тауып алсаңыздар да болады. Немесе мында тотығу-тотыстану реакциясын ескеріп, не? А-ның феррум 2, О 3 екенін тауып алуға болады. Сонымен бізде А ол феррум 2, О 3. Әрі қарай кеттік. Енді бізде қараңыздар. А бізде ол феррум 2, О 3 болды. Бымыз не? Бұл темір болды. Әрі қарай енді темірге ашекес 4-ті қоссаң, әрине не шығады? Феррум есе 4 шығады. Бымыз онда феррум есе 4. Әрі қарай феррум есе 4-ке натрий 2, С2О4-ті қосатын болсақ, әрине темір 2 оксалаты шығады. С2О4. Әрі қарай енді тағы бізде ақпарат бар. А және Г бір класқа жатады дейді. Сәйкесінше А-ның оксид екенін білсек, тағы да темір қандай оксид түзе алады? Темір 2 оксидін түзе алады. Сәйкесінше Г-міз бұл темір 2 оксиді. Әрі қарай кеттік, жоғарыға қарай кетейік. Бізде темір Г-ге нені қосайық? Темірге күкіртті қоссақ, феррум С шығуы мүмкін, феррум С2 шығуы мүмкін. Әрине ол ақпараттарды қазір келесі парақшада шығарамыз. Енді мынау феррум, біз яғни мынау үш ақпаратты пайдаланып А, Х, Б, В және Г заттарын тауып алдық. Әрі қарай енді қалғандарын қарастырайық. Е молекуласында үш атом бар дейді. Яғни бізге Х-тің темір екенін білеміз. Х-тің темір екенін білеміз. Және оған күкіртті қоссақ, әрине ол үш атом бар деген сөз үш түрлі элемент кіреді дегенді білдірмейді. Яғни, мұнда не болуы мүмкін? Феррум 2С болуы мүмкін, немесе феррум С2 болуы мүмкін. Яғни, бұларда атомдардың қосындысы 3. Енді бұл ретте сразу түсінуге болады, бұл феррум С2. Өйткені феррум 2С деген болмайды. Өйткені темір бір валенттілік көрсетпейтін өздеріңі жақсы білесіздер. Енді біз тағы да математикалық жолмен дәлелдеп көрейік. Сонымен бізде не болып тұр? Де, яғни Е қосылысындағы темірдің массалық үлесі не болып тұр? 46-да 60 болып тұр. 46-да 60 болып тұр. Осы арқылы біз былай істейік. Темірдің бұл қосылыс несінен тұрсын? Х-нен тұрсын. Давайте, Х-нен тұрсын. Ал жалпы күкірттің Y-нен тұрсын. Сәйкесінше, бірінші теңдеуіміз қандай болады? Темірдің үлесі 46-да 60 екенін ескерсек, онда 56х не болады? Мында 56х қосу 32y көбейту әрине 100%. Бұл бірінші теңдеу. Екінші теңдеу, бұл индекс х, y индекс екенін ескерсек, индекстердің қосындысы есептің шарты бойынша неше? 3. Тең 3. Көрдіңіздер ма? Осылайша бізде жүйе шықты. Осы жүйені шығарып, х пен y-тің мәнін табамыз. Сонда облыстық деңгейде, республикалық деңгейде жасөспірімдер арасындағы оқушылар жақсы нәтиже көрсету үшін әрине параллель есептерді де шығара білу қажет. Параллель есептер бұлар жаңылмасам 11-ші сыныпта қарастырылатын есептің шығару алгоритмі жүйе арқылы. Сондықтан оқушыларды бірінші математика мұғаліміне жүгініп, математикадан параллель есептерді шығару, яғни жүйе арқылы екі белгісіз айнымалыдан тұратын, үш белгісіз айнымалыдан тұратын жүйелерді шығарып үйрету қажет. Себебі математика мұғалімі сіздерге қарағанда әлдеқайда оны сауат түсіндіреді. Ең бастысы осындай теңдеулерді шығарып білсе оқушы, әрі қарай бұл теңдеуді химияда қалай құрастыратынын үйретсеңіздер болған. Сондықтан да уже облыстық деңгейге дайындалу кезінде сіздер жалпы
Олимпиадаға дайындық курсындағы 20 есептің шығару алгоритмін толық меңгертулеріңіз қажет. Сонда оқушыларыңыз облыстық деңгейден республикалық деңгейге өте алады. Енді біз мәні кішкентай Y-тің мәнін таба салады. Y тең не болады? 3 азайту X болады. Енді осыны бірінші теңдеуге қоямыз. Сонда 46-ды 6-ына 100-ге бөліп жіберейік. Сонда мына жерге жаза берейін. 0,466 тең не болады? 56X. 56x астында 56x қосу 32 көбейту жақшаның ішінде 3 минус не болады? X болады. Енді 0,46-да 466 көбейту жақшаның ішінде 56x жақшаны ашам. 96 32-ні 3-ке өтсек минус 32 не болады? X болады. Тең 56x. Әрі қарай, 0,46-да 6 жақшаны ашам енді. 56-дан азайтам 32-ні, 24, оны көбейтем 0,46-ға. 466-ға, сонда 11-де 184 шығады. Мында әрине қосу е, 32-ні 3-ке көбейтіп, және жақшаны аштық қой. Минус X-ке көбейтіп. Мында X қосу. 0,46-да 6-ны көбейтем 96-ға. Сонда 44-те 736. Тең 56x. Әрине, x-терді бір жаққа жинаймын, яғни 11-де 184-ті, 11-де 184-ті азайтам 56-дан. Сонда 44-те 736. Тең 44-те 816. Осы жер X. Осы жерін X тапсаңыздар, X неге тең болады? 1-ге тең болады. Ал енді Y-ті табатын болсақ, 3 азайту 1 тең 2. Сәйкесінше бұл қосылысымыз қандай екен? Темірдің X-тің орнына 1 қоямыз, S-тің орнына 2 қоямыз. Бұл әрине теорем S2. Біз осыны математикалық жолмен дәлелдеп шықтық. Әрі қарай, біз Y-ті тауып алдық, Y-ні тауып алдық, енді Y-ге хлорды қосатын болсақ, яғни бұл ретте енді оқушы оңай табалат, Y-ні бинарлы қосылыс екенін ескерсек, қаның, бұнда әрине феррум хлор не шығады? 3 шығады. Хлор өте күш тотықтырғыш болғандықтан темірді 3-ке дейін тотықтырады. Әрі қарай, X деп отырғанымыз темір екенін ескерсек, феррум хлор 3-ке феррумды қоссақ, әрине феррум хлор 2 шығады. Осылайша біз барлығын дерлік тауып алдық. Мынауымыз бізде феррум 2 О3 шықты, амыз X-іміз темір, мынауымыз феррум S2, мынауымыз B-міз феррум S4, мынауымыз феррум C2 O4, мынауымыз феррум О. Енді бізде соңғы D ғана қалды. Осы D-ні қалай есептейміз? Бұл бойынша да бізде әрине ақпарат берілген. Б заты ыдырауы нәтижесінде 3 оксид түзеді дейді. Қазір бұны реакция теңдеуін жазғанда керек. Пока. Енді Д затында хромның массалық үлесі 46-да 46% дейді. Енді және бұл қандай реакция нәтижесінде түзілді? Яғни темір оксидіне қостық нені? Хром 3 оксидін. Сөйтіп қыздырдық. Енді құрамында түсінікті не болады? Темір болады, хром болады және оттегі болады. Өйткені қараңыздар, бізде Д затындағы темірдің үлесі 24-те 95, ал хромның үлесі 46-да 46. Екеуін қоссақ 100% шықпайды. Қалғаны сәйкесінше ненің үлесіне тиесілі деген сөз? Оттектің үлесіне тиесілі деген сөз. Әрі қарай, біз оттектің массалық үлесін тауып аламыз. Оттектің массалық үлесін ол үшін әрине 100%-дан азайтамыз нені? 46-да 46-ны, одан азайтамыз 24-те 95-ті. Сонда 100 азайту 46,46, азайту 24,95. Сонда 28-де 59. 28-де 59. Бұл ретте әрі қарай енді есептің шығару алгоритмі 8-ші, 9-ші сыныптағы есептің шығаруға сәйкес келеді. Яғни бізде белгісіз қосылысымыз темірдің X-нен, хромның Y-нен, оттектің Z-нен тұрсын делік. Онда бізде не болады? X-тің Y-ге оның Z-ке қатынасын табу үшін
40 темірдікі 24 де 95, оны бөлем әрине 56-ға. Сасыма атомдық массасына 46 да 46-ны бөлемін әрине 52-ге. Хромның салыстырмалы атомдық массасына және 20 қанша шығып еді бізде? 28 де 59 да оттектігін 16-ға бөлем. Сәйкесінше 24,95 бөлу 56. Сонда 0,446 шығады екен. 46,46-ны бөлем 52-ге. Сонда 0,893. Әрі қарай 28,59 бөлемін 16. Сонда 1,787. Әрі қарай тең. Барлығын 0,446-ға бөліп шығамын. Ең кішкентайына 0,446 бөлу 0,446, 0,893 бөлу 0,446, 1,787 бөлу 0,446. Сонда мында әрине 1 шығады, мында 2 шығады, мында 0,446-ға бөлем, сонда 4 шығады. Сонда қосылыс неден тұрады екен? Темірдің біреуінен, хромның екеуінен, оттектің төртеуінен. Енді бұның нақты формуласын жазатын болсақ, темір 2 хромиді шығады. Хромид. Бұл дегеніміз хром O2 екеселенген. Міне темір 2 хромид. Осылайша біз D затының да формуласын тауып алдық. Көрдіңіздер ме? Қарапайым есептеулер. Бірақ әрине алдындағы 8-ші сыныптың аудандық деңгейінде бізде жалпы параллель екі белгісіз айнымалылар арқылы теңдеулер құрған жоқпыз. Ал уже бұл этапта көрдіңіздер ма, теңдеулеріміз де күрделеніп жатыр. Бірақ мектеп бағдарламасындағы стандартты есептер шығару алгоритмінен әлі ауытқып жатырған жоқ. Сондықтан да жасөспірімдер арасындағы олимпиадада оқушыларды жақсы нәтиже көрсету үшін не істеу керек? Мектеп бағдарламасындағы барлық есептің шығару, стандартты шығару әдісін білсе жеткілікті. Енді сәйкес реакция теңдеуін жасайық. Бірінші реакция теңдеуіміз әрине А-мыз ферум 2 O3 екенін ескерсек, оған нені қосамыз? CO-ны қосамыз, нәтижесінде таза темір қосу CO2 шығады. Теңестірейік. Мында 3 қоямыз, мында 2 қоямыз, мында 3 қоямыз. Екінші, әрине X бізде темір екенін ескерсек, оған қосамыз S-ті. Нәтижесінде ферум S2 шығады. Үшінші, енді ферум S2-ге қосамыз хлор 2-ні. Нәтижесінде ферум хлор 3 қосу S2 хлор 2 шығады. Теңестірейік. Мында хлорымыз 5-еу. Сондықтан мында 2 қойым керек, мында 2 қойым керек, мында 2 қойым керек. Сонда жалпы хлор 6, мында 5 қоямын. Әрі қарай кеттік. Төртінші, ферум хлор 3 қосу ферум, нәтижесінде ферум хлор 2 шығады. Теңестірейік. Яғни мынауымыз бірінші реакциямыз, мынауымыз екінші, мынауымыз үшінші, мынауымыз төртінші, мынауымыз бесінші. Енді бесінші реакция теңдеуін жазайық. Ферум қосу H екесі 4. Мында сұйытылған сұйық. Нәтижесінде темір 2 сульфаты шығады, өздеріңіз жақсы білесіздер. Қосу H2 газ. Бұл бізде 5-ші реакциямыз. 6-шы реакциямыз ферум SO4 қосу натрий 2 C2 O4. Нәтижесінде әрине темір C2 O4 қосу натрий сульфаты. Жетінші реакциямыз. Жетінші реакцияда естеріңізде болса жаңа айтқан. Бізде үш не шығады? Үш оксидтер түзіледі деген қыздырғанда. Енді бізде мынау Г-міздің темір 2 оксиді екенін білеміз. Сәйкесінше қалғаны қандай оксидтер? Көміртектің оксидтері. Яғни көміртектің қандай оксиді бар? Ис газы бар және көмір қышқыл газы бар. Осылайша бізде үш оксидтің қоспасы шығады. Сегізінші ферумо қосу хром 2O3 әрине қыздырғанда бізде не шығады? Ферум хром O2 екеселенген.
Осылайша есептің шартын толығымен қанағаттандырды. Өздеріңіз күрделену деңгейін байқаған боларсыздар, белгісіз айнымалыларды табу үшін, яғни белгісіз қосылыстарды табу үшін бізде теңдеулер де біртіндеп күрделенді. Бұл жағдайда 10-11 сыныптағы есептердің стандарт алгоритмін білу керек және мүмкіндігінше бейорганикалық қосылыстардың, органикалық қосылыстардың жалпы қасиеттерін де білген дұрыс. Біздің жағдайымызда енді қасиеттеріне айтарлықтай терең тоқталған жоқ. Бұл жерде әрине математикалық амалдарды қолдана білсеңіздер жеткілікті.